Балықтар сәлем, тамыз айына болжам жасайтын боламыз. Жалпы тамыз айының энергиясы қуаты қандай болады? Қараңыз, бұл біріншіден сіз тамыз айында кез келген адаммен тіл табысып кетесіз. Жұмыста болсын, отбасыда болсын, туған туысқандар болсын, достар болсын, кез келген адаммен тіл табысу. Бәлкім сіз жұмыс жағынан, бизнес жағынан бір келісім керек, партнер керек, иә, бәлкім сізге серік дейді ғой, иә. Сол себепті бұл келісім жағынан керемет ай болады. Келісім. Сіз біреумен бірге ғана сіздің нәтижеңіз жақсы болады деген сөз. Серіктес, партнер, отбасылық жағдай болсын, жұмыс болсын, бизнес болсын. Ары қарай кеттік. Қаржы, финансы мәселесі. Қаржы финансы мәселесі бұл жаңа бір бастама. Иә. Оның алдында жоспарлап жүрдіңіз, ойлап жүрдіңіз, тамыз айында бәлкім жасайтын уақыт келді. Бұл бастаманы сіз жайдан жай бүйтіп туындаған жоқ. Бұл міндетті түрде сіздің ойыңызда, басыңызда болған дүние. Соны іске асырасыз. Міне, оны асыруға мүмкіншілік, қуат, содан кейін, мысалы үшін қаражат жағы болады. Бәлкім жаңа жұмыс шығар, жұмыста көтерілу шығар, саудада жаңа деңгей деген сияқты бір жаңа бастама, жаңалық. Ары қарай кеттік. Қарым-қатынас. Қарым-қатынас жағынан тамыз айы қандай болады екен? Қарым-қатынас жағынан сіз қарым-қатынас жайлы көп ойланасыз. Әртүрлі ойлар туындайды сізде. Басыңызды көп қатырасыз. Звондайын ба, мысалы үшін сіз ұнап жүрген бір қызыңыз болса, иә, звондайын ба, звондамайын ба, дұрыс бола ма, дұрыс болмай ма, кездесіп жүрсеңіздер де бір нақтылық жоқ, иә, ойлану, бас қатыру, былай ойлау. Қарым-қатынас отбасы болсаңыздар да бір бас қатыратындай бір түсініспеушілік жағдай болуы мүмкін. Бірақ ұмытпаңыз, бұл бас қатыру жағдайды, көп ойлану жағдайды сіз өзіңіз жасайсыз. Бұл сырттан ешкім жасап тұрған жоқ, бұл сіздің ойыңыздағы бір тұңғиық ойлар. Көрдіңіз бе? Ары қарай кеттік. Қандай кедергілер болуы мүмкін? Сол кедергілерді біле тұра, бәлкім сіз қателік жасамайсыз. Кедергі бұл жерде сіздің негативті ойларыңыз. Бәлкім сіз түнде ұйықтамай көп ойланасыз. Әртүрлі варианттарды. Сол себепті бұл сізге кедергі. Негативті ойлай берсең, ол міндетті түрде бір негативті жағдайларды артынан тартады. Сол себепті негатив ойға жол жоқ. Түсінікті? Ары қарай кеттік. Даму үшін, өсу үшін қандай әрекеттер жасау керек? Ойланып жаса дейді. Балықтар, әр қадамыңды ойланып жаса. Сен талқылау жүргізесің, иә? Ойланғанда дем алып ал. Дем алып, ойларыңды тұрақтап, талдау жасап, маған осы керек па, керек жоқ па деп. Өйткені балықтар өте қуатты адамдар. Қуаттары соншалық, ана жерге де, мына жерге де жүгіреді, бүйтеді, сөйтеді. Ал нақты нәтиже болу үшін, бәлкім сен қуатыңды жайдан жай шашпау керек шығар анда-мында. Сол себепті саған дем алып, ойланып алып қадам жасау керек шығар, өсу үшін. Қуатыңды жайдан жай расход жасамай, ойланып ап, дем алып ап, ойларыңды тұрақтап ап, жинақтап ап, содан кейін бірақ қадам жасау керек. Бұл сенің өсу үшін, даму үшін өте керек, қалай болсам, дағдың десе болады, иә, дағды. Ары қарай кеттік. Кеңес картасы. Кеңес. Қуат. Өз қуатыңды дұрыс пайдалан. Дұрыс ретте, дұрыс бағытта. Сен кез келген адаммен тіл табыса аласың. Кез келген дүние қолыңнан келеді. Бірақ қуатыңды дұрыс бағыттау, дұрыс істермен айналысу саған даму беретін. Бұл сенің қолыңда. Сол себепті жайдан жай қуатыңды анда-мында шашпа. Тек пайдалы дүниемен
тек пайдалы әрекеттер жаса, балық, тамыз айында. Сонымен балықтар, тамыз айына сіздерге осындай міне болжам. Сау болыңыздар, лайк басамыз, подписаться басамыз, поделиться басамыз, комментарий жазыңдар міндетті түрде. Сау болыңдар.